Саламатсыздар, хабар 24 арнасында ауырай болжамы. Алдағы метеор құбылыстарымен мен Асем Омар таныстырамын. Сонымен қатар хабарымыздың соңында найзағай туралы қызықты мағлұматтармен бөлесеміз. Өйткені көп кешікпей өлкемізде күн күркіреп найзағайдың жарқылдауы жиілейді. Ендіше алдымен сейсенбідегі Қазақстанның синоптикалық картасына зер салайық. 18 сәуірде ел солтүстігі шуақты әрі жылы антициклонның ықпалында болады. Дегенмен кейбір аудандарда бұл қуаныш ұзаққа созылмайды. Кешке қарай циклонның жақындауына байланысты өңірдің солтүстік батыс бөлігінде аспан түнеріп кей жерлерде аздап жаңбыр бүркіп өтеді. Бірақ ол Көкшетауды сырт айналып өтеді. Мұнда жауын-шашынсыз күндіз плюс 15 градус шамасында. Қостанайда жаңбыр жауы мүмкін плюс 17. Петропавлда да күн жаңбырлы 16 градус жылы. Ел батысының басым бөлігінде атмосфералық қысым жоғарылап, соның нәтижесінде жайма шуақ, құрғақ әрі жылы болады. Тек солтүстік батыс аудандарда суық фронталдық бөліктер нөсер жауынын ала келеді. Мұнда күн күркіреп, жел күшейеді. Ақтөбеде күн шуағын төгіп тұр плюс 19. Оралда найзағай жарқылдағанымен күн жылы болады. Атырауда жауын-шашынсыз плюс 21. Ақтауда теңізді тамашалап, жағалауда серуендеуге қолайлы күн, мұнда 19 градус нөлден жоғары. Республика оңтүстігіндегі метеорологиялық жағдай біркелкі бола қоймайды. Өңір солтүстігіне қарай антициклонның жақындауына байланысты күн жылы болады. Ал оңтүстік аудандар фронталдық жүйе ықпалында қалады. Сол себепті нөсер жауын құйып өтіп, күннің жылуы шектеледі. Мұндай қарама-қайшылықтан туындаған сынап бағаның көрсеткіштеріне тоқталатын болсақ, Қызылордада жайма шуақ, күндіз плюс 23. Шымкентте жаңбыр жауады, 22 градус нөлден жоғары. Таразда да күн жаңбырлы, 19 градус жылы. Өңірдегі ең төменгі температура Талдықорғанға тиесілі, бірақ мұнда күн ашық. Бұл күні жел бағытының үнемі өзгеріп отыруына байланысты аспанда көшпелі бұлт шығады. Мемлекет шығысындағы жағдай антициклонға тәуелді, сол себепті аспан ашық, күн жылы болады. Ауа температурасы көктемнің орта шеніндегі көрсеткіштерден бірнеше градусқа жылырақ. Мұндай жағымды жаңалық өңір тұрғындарының көңілін серпілтері анық. Өскеменде күн шуақты плюс 16. Семей тұрғындары күн нұрына шомылады, 19 градус нөлден жоғары. Павлодар аспанында ақша бұлттар қалықтап, мамыражай күн райы орнайды. Орталық Қазақстанда да ауа райы тамаша, аймақта атмосфералық қысым жоғарылайды. Соның нәтижесінде бұлт сейіліп, күн ашық болады. Ауа температурасы сәуір айындағы қалыпты климаттық межеге жуықтайды. Желтоқсанда күні бойы плюс 19. Қарағандыда жайма шуақ, аспан шайдай ашық, 14 градус жылы. Желдің көктемгі су тасқынмен күресте көмегі мол, өйткені оның екпіні жерді құрғатуға септігін тигізетіні белгілі. Алматыда ара-тұра жаңбыр жауады, солтүстік батыстан секундына 8 метр жылдамдықпен жел соғады. Ауа температурасы түнде плюс 9, күндіз плюс 22 градус шамасында. Астанада жауын-шашынсыз, оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метрге жетеді. Ауа температурасы түнде плюс 2, күндіз 18 градус жылы. Көктемдегі ең жиі табиғи құбылыстардың бірі найзағай. Бұлттар мен жер арасында электроразрядтары пайда болып, нәтижесінде күн күркіреп, найзағай жарқылдайды. Әдетте мұндай кезде жаңбыр жауып, жел күшейеді. Найзағай адам өмірі үшін қауіпті құбылыстардың бірі. Статистикаға назар аударатын болсақ, жай түсіп қайтыс болғандар мен су тасқынан опат болғандар қатары анағұрлым көп екен. Жалпы жер бетінде бір мезетте 1,5 мың рет найзағай ойнайды. Ондағы разрядтардың орташа жиілігі секундына 100 найзағай жарқылына тең. Бір ерекшелігі, ғаламшар бетіне найзағай біркелкі түспейді. Құрлықпен салыстырғанда мұхит үстінде оның қарқыны 10 шақты есе аз болады. Сіздермен бірге болған хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.